Баку, Тбилиси, Карс, темир жолының құрылысы кейінге шегерілді. Жоспар бойынша осы жылы жаздың орта шеніне қарай пайдалануға берілу тиіс еді. Енді жоба 2018 жылы толық аяқталатын болды. Бұл туралы темир жол құрылысының барысы талқыланған баспасөз маслихатында айтылды. Азия мен Еуропаны жалғайтын жобаның Қазақстан үшін де маңызы зор. Тбилиси Карс темір жолы орталық Азия елдері үшін өте маңызды жоба саналады. Соның ішінде әсіресе Қазақстанды атап өткім келеді. Сіздердің елдеріңіз басынан бастап темір жол құрылысына баса мән беріп қызығушылық танытты. Бұл жолмен 10 миллион тоннаға дейін мұнай өнімдерін тасымалдау жайында әңгіме болған. Әзірге екі жақ заңды түрде келісімге келе қойған жоқ. Бірақ темір жол құрылысы аяқталған соң құжатқа қатысты мәселелер толығымен шешіледі деген ойдамын.